Молдовада зейнеткерлік жас ұлғайтылатын болды. Өйткені енді 18 жылдан кейін мұндай санаттағылар саны халықтың 25%-на жететін түрі бар. Басқаша айтқанда, еңбек ететіндер мен зейнетақы алатын егде жастағылардың жалпы саны теңескелі тұр. Мәселенің мән-жайын халықаралық шолушымыз тарқатсын. 50 ақш доллары. Бұл Молдова еліндегі ең төменгі зейнетақы мөлшері. Егер шұғыл өзгерістер енгізілмесе, ол тағы 10%-ға төмендеуі мүмкін. Ал алыс болашақта тіптен зейнетақы жүйесінің құрдымға кету қаупі бар. Сондықтан жергілікті үкімет зейнетақы жасына қатысты ерлерге 1 жыл, ал әйелдерге 6 жыл қосуды жоспарлап отыр. Яғни келешекте барлығы тек 63 жаста ғана зейнеткер атана алады. 63 жастағы немесе 34 жылдық еңбек өтілі бар адам зейнетке шығады. Сонымен қатар зейнетақыны төлеу жүйесіне де бірқатар өзгеріс енгізілмек. Яғни ол адамның еңбек ақысы мен сақтандыру жарналарының көлеміне тікелей байланысты болады. Бұған қоса зейнет жасына жеткендерге егер өз қалауы болса, жұмысын жалғастыруға да мүмкіндік беріледі. Мәселен, Анатолий Демченко қазір 68 жаста, ал еңбек өтілі 40 жылға жуықтады. Кейіпкеріміз келер жылы жұмысын жасай беруіне болады. Еңбек ақымен қоса зейнетақыны да алады. Для того, чтобы повышать пенсии. Зейнетақыны көтеруге қатысты жасалып жатқан өзгерістерге әрине қуаныштымын. Бірақ еңбек өнімділігі деген дүниені де ұмытпау керек. Яғни алдыңғысының көлемін көбейткіміз келсе, кейінгісінің қарқынын арттыру керек. Әйтпесе жұмыс берушілер тығырыққа тіреліп, тақырға отырады. Сарапшылардың да пікірі осыған саяды. Яғни алдымен экономиканы көтеру керек, сонда ғана зейнетақы жүйесі реттеледі. Можно проводить сколько угодно реформ. Егер халықтың жартысы шетелде тентіреп жүріп, зейнетақы қорына ақша мардымды түспесе, барлық реформаның құны көктейін. Қазір жергілікті тұрғындардың көбі сырттан нәпақа тауып жүр. Сәйкесінше, Еуропаның, Ресейдің немесе Украинаның азаматтығын алып, сол елдің қорларына қаржы құяды. Бізде де қос азаматтыққа рұқсат берілген. Соның салдарынан зейнетақы жүйесі де зардап шегіп жатыр. Бұл реформадан есесін жоғалтатындар да бар. Ол судьялар, прокурорлар және үкімет мүшелері. Олар бұрын 50 жастан зейнетке шығатын және жалақының 55% көлемінде зейнетақы алатын. Енді қарапайым адамдармен теңестіріледі. Рауан Мыңбаев, Анна Панащук, Михаил Мищенко, Хабар 24, Кишинев, Молдовадан.